Индира Ранова қаладағы колледждердің бірінің студенті шаптадан бері қала ішінде көгалдандыру тазалық жұмыстарын атқарып жүр. Бір ай жұмыс жасап, тиісті 50 мың теңге жалақысын алады. Негізі бір адамға бір ай жұмысқа 59 мың теңгеден бөлінеді. Осы ақшадан салық және зейнетақы қорына белгілі бір сома ұсталады. Осы көрінбейтін домдарды әсемдеп, мысалы домның адамдары жақсылығын білдіріп жатыр, пейілдерін көрсетіп, рахметін айтып жатыр. Және де бұған студенттерді шақырамын, еңбек етуге ерінбей. Жақсы жұмысты атқарып жатырмыз, сенбілік 5 күндік жұмыс жасаймыз, сенбіліктерге шығып тұрамыз, қоғамдық шараларға қатысамыз. Биыл студенттермен 16 жасқа толған мектеп оқушыларын қала және ауылдық округтерді көркейту бойынша қоғамдық жұмыстарға тартуға бюджеттен 150 миллион теңге бөлінген. Бүгінде соның тек 30 миллион теңгесі ғана игерілді. Ал 22 күннен кейін сабақ басталады. Қазір қоғамдық жұмыстармен тек 420 жас қамтылған. Оның 60 жасы 16-ға толған мектеп оқушысы. Қыркүйекке дейін жұмыс жасаймын деген студенттермен оқушылар қалалық жұмыспен қамту бөліміне жолығуы тиіс. Қажетті құжаттар деген бірінші енді денсаулығының жарамдылығы, 86-шы форма үлгідегі анықтама, сосын қалада тұратын мекен жайын анықтайтын құжат керек болады. 16-ға толған балдардың, 18-ге толмаған балдардың ата-анасының біреуінің келісімі керек. Міндетті түрде сонымен қатар олар банкіден шот ашады, сосын зейнетақы қорменен келісім шартқа тұрады. Былай қарағанда талап өте көп емес, ол былай қарағанда тездетіп істеуге болады. Соның ішінде мына справканы біз қазір мінекей шешіп жатыр, тездетіп оңтайлы жаңағыдай жұдағаттап істеп беруге мүмкіндік қарастырылып жатыр. Жұмысты жеделдету мақсатында бүгін қала әкімі Ілияс Испанов көшпелі жиналыс өткізді. Оған жоғарғы оқу орны, колледж басшылары, мектеп директорлары қатысты. Қала тазалығына жауапты мердігер компания өкілдері де келді. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.